тәртіпсіздік болған күні қарақшылар кәсіптік нысандарға да шабуыл жасаған болатын олар сауда орталықтарынан ішімдік тәттілер гигиеналық құралдар тұрмыстық техникалар сынды заттарды алып шыққан және банкоматтарды да қиратып кеткен еді кассы повердели... олар барлық кассаларды қиратып бірнеше жерге өрт қойды соның салдардан көптеген тауарлар бүлінді бизнеске шығын келді сауда орталығының сөрелерінде әзірге өнімдер толық болмағанымен сатып алушылар қайта келе бастаған Қызметкерлері тәртіпсіздіктің салдарын жоюға бір апта уақыт кеткен айтады ал шымкентте қазір 13 кәсіпкерлік нысан қалпына келтірілген на сегодняшний день установлено 24 объекта предпринимательства которые пострадали от бүгінге дейін қаламызда тәртіпсіздіктен зардап шеккен 24 кәсіпкерлік нысан анықталды бұл негізінен сауда орталықтары қоғамдық тамақтану орындары құрылыс көлік және қаржы секторлары банкоматтар және терминалдар әзірге кәсіпкерлер зардап шеккен нысандарды өз қаражатына қалпына келтіріп жатыр ол үшін республикалық деңгейде қор құрылды сол қорға жиналған қаражаттан олардың шығыны өтеледі мерген тәпеев қаладағы пиццериялардың бірін басқарады сол күні тонаушылар оның дамқанасына терезесін сындырып кірген сол жерде тамақтанған олар қайтарда тұрмыстық техника мен басқа да заттарды алып кеткен сейчас уже все работаем в еске түсірудің қажеті жоқ қазір жұмысымызды бір қалыпқа салдық келушілерге қызмет көрсетіп жұмысымызды жалғастырып жатырмыз қазір қалада жағдай тұрақты айта кетейік шымкентте тәртіпсіздік салдарынан кәсіпкерлерге келген шығынды есептеу әлі де жалғасып жатыр